Армысыздар, кеш жарық, еш кісі арғағайын. Бұл не дейді арнасы? Мен Думан Мұхаммед Кәрім. Бірден ескерте кетейін, бұл тікелей эфир емес, жазып алынған сұхбат. Тікелей эфир жүрген еді бүгін Мұхтар Қабылұлы Әбіләзіппен қаңтардың 27-сі күні тура сағат 15:00-де. Алайда көптеген азаматтар хат жазып, артынан пікір қалдырып айтып жатыр, тікелей эфир кезінде үзік-үзік көп болған екен, кейде менің сұрағым естілмей қалған, кейде Мұхтар Қабылұлының жауабы естілмей қалған, тағы сол сияқты. Бұл енді біздің қазақ елінде интернеттің күйі осы, жылдамдықтың түрі осы. Менің қолымнан келетін ештеңе жоқ. Сондықтан тікелей эфирдің түрі сол болды енді. Айыпқа бұйырмасыздар. Енді сағат 17:00-де мен өзімді тексеріп шықтым. Тікелей эфирді дұрыс емес екенін көрдім, көзім жетті. Бірақ мен мына алдын ала сақтық шараларын жүргізіп, Мұхтар Қабылұлымен өткен тікелей эфирді жазып алған едім. Соның басын тыңдап көрдім, оның интернеттің кесірінен болу керек. Бас кезінде менің амандасқаным, сәлемдескенім, және Мұхтар Қабылұлына сұрақ қойғаным естілмей қалған екен. Сондықтан мен қайтадан өзімді жазып алып, монтаждап қайтадан жүктейін. Бұл жолда кейбір жерлерде қатып қалатын сәттер бар, алайда алдыңғы тікелей эфирден қарағанда бұл толық нұсқа. Сондықтан Мұхтар Қабылұлымен өткен тікелей эфирдің толық нұсқасы барлығы дұрыс деп осы видеоны қарап сілтемесін тарата жүріңіздер. Дауыс анда-санда жоғалып кетіп жатады, енді айыпқа бұйырмассыздар. Тікелей эфир болғандықтан әртүрлі жағдайлар болады, интернеттің жылдамдығы да төмен. Дегенмен, мен сіздерге айта кетейін, осы эфирді мен жазып алып жатырмын. Артынан қосымша нұсқасында жүктеймін, егерде тікелей эфир барысында бірдеңесі дұрыс болмай жатса. Сонымен, Мұхтар аға, мен тақырыпты атап қойдым, парламенттік республиканы қалай құрамыз деп. Сіздің негізгі ұрандарыңыздың бірі, президенттік республикадан бас тартып, парламенттік республика құруымыз керек дейсіз. Осыны түсіндіріп айтып беріңізші. Президент билеген мемлекеттің несі жаман? Енді онда парламент республика дегенде жаңа қазіргі президенттік республика деген салыстыру керек. Көбісі жаңа түсінбейді. Президенттік республика ол не деген, парламенттік республика қалай болатын? Енді олар түсіндірем дегенде екі жағын салыстыру керек. Мысалы, қазір қалай болып жатыр? Біз президент дейміз. Президент болғанда кеше Назарбаев болды, бүгін Тоқаев. Бәрібір олар екеуі бірге жұмыс жасайды, жаңа президент деп сол президент деп қарайық. Мысалы, қазір қалай болып жатыр? Парламент дейміз. Парламент болғанда депутаттарды кім тағайындайды? Тағайындайтын болғанда оның бәрін тағайындайтын Тоқаев. Өзінің кабинетінде отырып, содан кейін список жасап, жақын адамдарды соған танымды, білімді, солар білетін адамдарды, сол кімді Тоқаев, кімді білет, сол бәрін на списке жазып, содан кертең, өзіңіз білесіз, ЦИК дейміз, Центральная избирательная комиссия. Әр жерден жаңа мұғалімдер отырады да, жалған бюллетенді тастайды да, содан кейін анау Тоқаевтың спискін қолдаған адамдар өткізеді парламенттен. Содан кейін халық, мынау депутаттар, біздің депутаттар дегенде оларға айтуға болмайды. Ертең олар мынау депутатты танымайды, білмейді, оларға хат жазам десе, кімге жазатын, кім тыңдайды білмейді. Сонымен парламент, заң шығаратын адамдар отыратын парламенттер, Тоқаевтың адамдары. Екіншіден, енді әкімдерге келейік. Облыстың әкімі болса, қаланың, жаңа не, ауылдың әкімі болсын, ауданның әкімі болсын. Соның бәрін тағайындайтын кім? Иә, бір адам, Тоқаев. Енді сотқа келейік. Жоғарғы сот болса да, төмен жақ соттар сот болса да, жаңа судьялар кім тағайындайды? Тоқаев. Содан кейін тағы қараңыздар.
жаңа президенттік республика дейміз. Мысалы, жаңа газеті, телевидение дейміз ғой. Олар бәрі кімнің қолында? Тоқаевтың қолында, биліктің қолында. Енді қазір жаңа Тоқаев айтып жатыр ғой, халықты тыңдайтын жаңа не мемлекет болады дейді. Енді халықты кім тыңдайды? Бәрі иә, керең үкімет. Халықты ешкім тыңдайтын жаңа мәселесі жоқ. Мысалы жаңа телевидение болса, Тоқаевтың қолында, әкімдер бәрі Тоқаев тағайындайды. Олар халықтың алдында есеп ешкім бермейді. Ешкім. Сонда керең мемлекет болады. Қазір бәрі жаңа көзіміз көрдіңіз ғой. Батысты, мысалы батысты айтайық. Мұнайшылар жиналады да, құрметті Қасым Жомарт Кемелұлы деп шығады. Ол естімейді, көрмейді, ол жаңа құлағы, пілдің құлағы болса да бәрібір естімейді. 20 миллионды қалай бір күнде бәрінде естуге ондай мүмкіндік жоқ, иә? Сонда қазір қандай үкімет болып жатыр? Ол батыстың терминологиясы айтқанда диктаторский режим дейді. Диктаторский режим дегенде на билік бір адам қолында. Сонда байлық өзіміз бәріміз білеміз. Қазіргі байлық кімнің қолында? Назарбаев, Тоқаевтың қолында. Кімнің қолында билік? Соның қолында жаңа байлық болады. Олардың өзіңіз көріп жатырсыз. Үйлерде, самолеттері бар. Жаңа Швейцария болса да 100 миллион, 200 миллион доллардан үйлерін сатып алады. Неге десеңіз, біздің еліміздің байлығы соларға кетіп жатыр. Біз ештеңе жасай алмаймыз. Біздің қолымыздан еш келмейді. Енді парламенттік республика дейміз. Енді түсінікті болып жатыр ғой. Билік түсінікті әрине. Бір адамның қолында болмау керек. Енді қалай жасаймыз парламент республика дегенде? Мен өзім оның бәрін шығарған жоқпын. Бәрі 200-300 болды ғой, 300 жыл болды ғой. Не батыс жақта сондай система жұмыс істеп жатыр, иә? Қазіргі система Америка, жаңа Европа, Франция дейміз ғой. Осындай парламентский система. Енді ол жерде қалай болады? Мысалы депутаттар. Депутаттар болғанда әр түрлі партиялар болады. Олың арасында конкуренция болады. Олар өздерінің жаңа бағдарламаны шығып, халықтың алдында халық сайлауға барып, қолдап, енді ең жақсы партия болғанда танымды депутаттар, танымды білетін, халық білетін адамдар сол партияның ішінде болғанда сенімді. Соларға халық қолдарын беріп, сайлап, енді парламентті жеңіп шыққан партия келіп, ертең. Халықтың адамдары келеді. Олар енді ертең есепті кімге береді? Президентке бермейді. Халыққа есебін береді. Сонда ертең халық бізді тыңдайтын адамдар бар дегенде осы депутаттарға барады. Ол біріншіден. Енді екіншіден әкімдерді оларды сайлау болады. Ашық сайлау. Сайлау болғанда мысалы Алматы қаласында біраз адамдар шыққанда халық олар біледі ғой. Танымды адамдар арттарында не қандай жұмыстары жасағанды, айтқан сөзінің тұрады ма, тұрмайды ма, соларға қолын беріп, қолдап ертең сондай адамдар не әкім болып келеді. Әкім болғанда ол ертең кімге есеп береді? Сол тағайындаған халыққа. Енді халық шықпайды ертең. Айтпайды ғой, Қасым Жомарт Тоқаев мені тыңдашы деп. Өзің ауылында әкімге барады, қаланың әкімге барады, облыстың әкіміне барады. Енді билік көріп жатсыз, иә? Бір адамның қолында емес, бәрі бөлінеді. Сонда бөлінгенде ертең Қазақстанның байлығы әр жерде бөлініп кетеді де, содан кейін әр қайсысына Қазақстанның байлығы қолына жетеді. Оның бірақ жергілікті атқару органдарының қолына сәл де болса кішкене билік тисе, өз үкімдерін өзі жүргізе алатын болса, халықтың алдында есеп беретін болса, онда аймақтар көп көрін дамып қалатын еді. Халық алдында есеп. Иә, дұрыс айтасыз. Енді сот жағын қарайық. Қазір қалай болып жатыр? Проблема болғанда жаңа сотқа берсеңіз, сіз білесіз. Анау судьялар кімге қарайды? Сот жағына қарап отырады. Кім телефон соқса, арасында бір чемодан ақша әкелсе, соның бәрін жағдайын жасайды.
Басқа сотқа барам десеңіз, олар бәрібір Тоқаев тағайындады. Халық емес. Батыста мына судьялар олар да сайлаудан өту керек. Сайлау болғанда халық біледі ғой, мына адам қандай судья екен. Оған сайлау болғанда қолдамайды. Сонымен судьяларда дұрыс адам келеді. Енді сот халықтың адамдары болады. Жақындар халықтың адамдары болады. Парламентте халықтың адамдары болады. Президент лауазымыз жою керек. Президент бізге керек жоқ. Ертең жаңа парламент жиналып, бір палата парламент керек. Бізге екі палата керек жоқ. Әрине. Бір палата парламент керек. Иә. Солар бәрі жиналып, ертең премьер-министр тағайындайды, министрлерді. Содан кейін премьер-министр, министрмен бәрі парламентке келіп есебін береді. Халықтың алдында. Осы жерде бір сұрақ, Мұхтар Қабылұлы. Есебін береді. Оныңыз рас, сенатты тарату керек деп бәріміз айтып жүрміз. Енді еңбектеген баладан бастап еңкейген шалға дейін айтып жүр. Біз республика үшін екі палаталы парламенттің керегін не еді. Енді кейбір азаматтар айтып жатыр, сенатты тарататын болсақ, мәжіліс депутаттарының санын арттыру керек. 400-ге тіпті 500-ге дейін апару керек дейді депутаттардың санын. Сіз қалай ойлайсыз? Қазіргі отырған депутаттар жете ме жоқ әлде санын көбейту керек пе? Санын көбейту керек. Әр ауданның, әр қаласының жаңа не представительство болу керек. Өкілдер дейміз ғой. Содан кейін қазіргіде жаңа 100 депутат дейміз ғой, ол аз болады. 300, 400, 500 депутат болу керек. Мысалы, Францияда 700 депутат, 700. Германияда 600. Қазірде Украина келсек, меніңше 500 ба содай? Иә. Yeah. 400-500, аз болғанда 300 депутат болу керек. Бір палаталы парламент жеткілікті болады. Құрамында сонда, қырым болғанның өзінде оларда бір палата рада. Иә, бір рада. Жеткілікті бізге керек жоқ, ешқандай сенат та керек жоқ. Сенат болғанда Назарбаев жасаған түсінікті не үшін жасаған? Жаңа импичмент болады дегенде, алдымен ол мәжілістен өту керек, содан кейін сенатпен бірге жиналып, сенаттың өзіңіз білесіз, жаңа өз өкілмен, жаңа өз сенаттарды қояды, қазіргі кім? Ашымбаев, Мәулен. Указын президент деп қояды, содан кейін ешқандай импичмент боламайды. Сол үшін жасаған сенат, бізге сенат керек жоқ. Бізге мәжіліс болған жеткілікті, содан кейін маслихат болу керек. Жаңа облыстың мәслихаты, қаланың, районның мәслихаты сондай адамдар болғанда, сонда кім болады? Әкім болады, мәслихат болады, мәжіліс болады, бізде сол жеткілікті. Билік солай бөлініп кетеді әр жерінде. Содан кейін біздің жаңа Қазақстанның бюджетті солай бөліну керек. Қазір жаңа әкім дейді, ауданның әкімі, ауылдың әкімі. Қолында печаттың кабинет болмаса, басқа қолынан ештеңе келмейді. Жағдай жоқ. Бәрі жаңа Астанада бәрін шешіледі. Солай болу керек. Америка дейміз, Европа дейміз, сондай жаңа реформа жасау керек. Оныңыз рас, енді Европаны алдық қой. Мысалға Германия парламенттік мемлекет, онда президенттің кім екенін де білмейміз. Шын айтқанда канцлерін, яғни премьер-министрін білеміз. Онда парламенті мақты күшке ие. Егер ұнамай жататын болса, кез келген премьер-министрінде, президентінде оңай арттан бір тебеді. Ал енді Франция мен Америка құрама штаттарын алайық. Оларда президенттік парламенттік десек келетін шығар. Ол жақта президент қолында билігі бар екенін көреміз. Француздар болсын, Америка құрама штаттары болсын. Бұл жүйе бізге неге келмейді? Президенттік парламенттік мемлекет деген мысалға. Біз жаңа Америка президент дейміз, төмен жағына түсініп қарасақ, былай болады. Америкада премьер-министр жоқ. Президент ол премьер-министр. Ол да қасында жаңа көмектесуші бар. Олар министр, помощник президента по национальной безопасности, мысалы, де? Ол министр. Министр. Жаңа Америкада біз президент дегенде ол премьер-министр.
Енді Мемлекет хатшы дегенде министрге тең келетін қолында сияқты көп сықты. билік ол рас. Жаңа госсекретарь дейді ғой, премьер министр иностранных дел, госсекретарь. Сыртқы істер министрі. Содан кейін парламентте дейміз, оларда сенат бар, конгресс бар. Конгресс. Неге дейсіз, конгресс, сенат, екі палата, Америка ол басқаша орналастырған. Америкада 50 штат бар. 50 штат болғанда әр қайсы өзің жаңа несі заң бойынша өзің не мүмкіндігі полномочия дейміз ғой, полномочиясы бар, иә, бұлардың. 50 штат бар. 50 штат. Бізде болса жаңа унитарный ғой, унитарный мемлекет қой. Унитарный. Ешқандай штат жоқ, штат жоқ, жай облыстар. Иә. Енді Америкаға айтсақ, ол президент, ол премьер-министр. Мемлекет басшысының да үкімет басшысының да жұмысын қатар атқарады ол. Иә, иә, солай дұрыс айтасыз. Айырмашылығы былай қарағанда жоқ, Европаға қарағанда. Францияның айырмашылығы бар, бірақ Францияда премьер-министр бар. Премьер-министр болғанда жақ президенттің қолынан бәрібір парламенттік контроль болмаса, ол ештеңке жасай алмайды. Мысалы, парламентті қолдамайтын партиясы көп болғанда, жаңа парламенттің ішінде 600 адамдар бар, депутаттар. Президент ештеңке істей алмайды. Парламент жоқ десе, президенттің не ойы ештеңкесі өтпейді. Көрдіңіз ба қалай жұмыс істейді парламент? Негізі Нұрсұлтан Назарбаев әу баста одан ештеңке болмайды, парламентте көбірек адам болмаса. Иә, оныңыз рас. Әу баста Нұрсұлтан Назарбаев осы мемлекет 91-ші жылдары қай бағытта боламыз деп таңдау жолы түскен кезде біздің конституциямызда, мемлекеттік құрылымымызда осы француздық үлгі бойынша жасалыпты. Алайда кейіннен біз ресейлік немесе солтүстік кореялық жүйеге ауысып кеттік, тоталитарлы диктаторлық. Қалай болды? Қазір міне біздің конституция тіпті күлкіңді келтіреді. Ол Франция дейді, Францияға бір жері жақын болған шығар, бірақ мысалы Франция губернаторы дейді ғой, Франция бізде әкімдер. Олар бәрі кім президент тағайындаған жоқ, Францияда ондай болған жоқ. Мысалы Қазақстанда 91-ші, 93-ші жылда әкімдерді кім тағайындады? Назарбаев. Францияда ондай болған жоқ. Конституция бойынша, заң бойынша олай болған жоқ. Сонымен дегенмен жаңа 93 жылдары біздің әкімдер Франция жақын болған дегенде ол дұрыс емес. Жақсы, дегенмен 93 жылдарда бізде көп әкімдер Нұрсұлтан Назарбаевқа бағынбай өз саясатын жүргізгісі келетіндер болды ғой. Мысалға Заманбек Нұрқаділов марқұм, Жақиянов бар, Балташ Тұрсынбаев марқұм. Жоқ, олай болған жоқ. Шынын айтқанда өз саясатын жүргізуге тырысты әкім ретінде. Олай болған жоқ. Ол оған мүмкіндігі болған жоқ. Заң бойынша да енді кім Заманбекке айтқанда ол Назарбаевқа қарсы шыққан жоқ. Қарсы шыққанда ол 2004 жылында жаңа министр чрезвычайной ситуации болғанда қарсылығы болған. Әкім болғанда ол Назарбаевпен бірге жұмыс істеген, Назарбаевтың досы болған. 93 жылда жаңа парламентті жаңа жауып тастағанда, бәрі қуып тастағанда, соның бәрін жасаған Заманбек Нұрқалиев. Оның өзі айтып жатыр ғой, кешірім сұрады, халықтан кешірім сұрады ғой. Мен Назарбаевтың досы болып, соған көмектесемін деп Назарбаевқа сеніп, сондай дұрыс жұмыс жасаған жоқ, дұрыс жұмыс жасаған жоқпын деп өзі айтқан. Соны 93-ші, 95-ші жылы Алматының әкімі болғанда ол Назарбаевпен бірге жұмыс істеген. Мысалы Балташ Тұрсынбаев кімге Назарбаевқа қарсы болды деп оны да айтуға болмайды. Жаңағы Қостанай жақта әкім болды, содан кейін секретарь совет безопасности деп болды, вице премьер болды. Оны білемін ғой, бірге жұмыс істедік қой, бір не 98-ші жылда бізге онымен бірге жұмыс жасаған. Содан кейін елші болып Турцияға кеткен. Әрқайсысы Назарбаевпен қарсы бол деген ол дұрыс емес, ондай болған жоқ. Жоқ, Мұхтар Қабылұлы, мен ойымды дұрыстап жеткізіп берейін сізге. Қарсы болды дегенде Назарбаевты бетке алған жоқ, бірақ қазіргі әкімдердегідей үн түнсіз отырған жоқ.
Балташ Тұрсынбаев мысалға өз саясатын жүргізіп, жаңа Қостанайда Ресеймен немесе басқа мемлекеттермен бір емес бірнеше келісім жасағанын айтады. Заманбек Нұрқаділов марқұм, мен мысалға ол кезде баламын, теледидардан бір емес бірнеше рет көрдім. Елден алтын жинайық, мынау Назарбаевты сынаған кездері де болды. Ғалымжан Жақиянов Павлодар облысында әкім болып тұрған кезінде де талай рет өз сындарын айта алды ғой. Қазіргі әкімдерден қарағанда ол кісілер көп жоғары жұмыс көрсетті алдымыз бе? Жақиянов айтсақ, оған келісемін. Айтқан сөзіңізге я, оны естігем, көргем, Жақиянов жақсы танимын, дос болғанбыз. Айтқан сөзіңіз бәрі дұрыс. Кім Нұрқаділов әкім болғанда ол Назарбаев мөрге жұмыс істеген сынаған жоқ. Бірақ оның билігі билігі басқа әкімдерге қарағанда көбірек болған. Досы болды ғой. Қасында жүрген. Содан кейін жаңа бюджет болғанда үсті жағынан көбірек түсірген Алматы жаққа. Иә. Балташ Тұрсынбаевты оны айтамаймын. Оны жазған білмеймін не жазған, бірақ Тұрқаділов шын бәрін жазған айтқан. Назарбаев қарсы шыққанды кезінде ол 2004 жыл болды. Оның арасында Назарбаевпен бірге шыққан, ешқандай критика да болған жоқ. Мен көріп жүрдік қой, Алматыда, Қазақстанда болдым ғой. Оны шын айту керек. Оны енді оған келіспейтін де Нұрқаділовты айтуға болмайды. Нұрқаділов өзі де содан кешірім сұрады ғой, айтты ғой. Назарбаевқа сеніп қалдым, дұрыс жасаған жоқпын деп сол айтты ғой. Болды, енді үйтіп кешірім сұрағандар көп болды шындығына келген кезде. Енді Мұхтар Қабылұлы, осы парламенттік республика жөнінде сарапшылардың пікірі әртүрлі. Мен де негізі парламенттік мемлекет керек деп ойлаймын, бірақ та ол кісілердің айтуы былай. Біз қазақ өзі бөлінгенді жанымыз жақсы көреді. Ру-руға, жүз-жүзге, тіпті ауыл-ауылға, көше-көшеге бөлініп төбелескен жақсы көреміз. Орыс тілді қазақ, қазақ тілді қазақ деген сияқты. Енді парламенттік республика болатын болса, ол парламент президенттен де, премьер-министрден де күшті болатын болса, бір заңды талқылап, бір жыл отырып, премьер-министр ұнамайды деп, аяқтан жұлып алып, лақтырып тастап, басқасын әкеп сөйтіп бытырап кетпейміз бе? Қалай ойлайсыз? Енді солай айтуға бола береді, бірақ әлемге қарау керек. Франция дейміз, Америка дейміз, басқа елге қарағанда олай болмайды. Ия арасында төбелесіп қалады, ұрысып қалады. Бәрібір соны шешім шығару керек қой. Шешім шығарғанда енді 51% жиналғанда сонда шешім бәрібір өте береді. Солай болады ғой. Енді біз былай айтамыз, жаңа айтқан сөзіңіз былай қарағанда, біздің халқымыз жынды, машинаның астында бәрі құлайды, жаңа сайға түсіп кетеді, бастары істемейді деп солай ойламаймыз ғой. Жоқ, құдай сақтасын, басқа елге қарап, солай да жұмыс жасаймыз ғой. Динара Егеубаева өткенде Қасым Жомарт Тоқаевқа тиісіп жатып, мен маргинал емеспін деген сөзді айтып қалып, осы үшін көп сөз естіген еді, осы жерде думан халықтың түгелін мәңгүрттеп айтты деп жүрмесін, құдай сақтасын, ондай емес. Иә. Енді былай қарағанда адамның инстинкті бар. Инстинкт дегенде мен қазақша инстинкт дегенде білмеймін қалай аударатын. Инстинкт болғанда біз бәріміз ойымыз қалай. Иә. Біз өзіміз қалай ойлаймыз. Біздің жаңа жағдайымыз жақсы болсын дейміз. Бала шағамыз жақсы тұрсын дейміз. Біреу пышақпен келгенде онда жын дейміз, полицияны шақырамыз. Бәріміз ойымыз дұрыс, бәріміз былай қарағанда адам сияқты ойлаймыз ғой, иә? Ертең парламент жұмыс жасағанда, осындай парламент болғанда ешкім қарамайды. Анау кім ТТ, ПТ деп басқа ел ол деп оған қарамаймыз. Жағдайымыз қалай болады, жақсы болады ма, жақсы болмайды, бюджет қалай болады, біздің ауылымызда шаруашылық көтеріледі ме, көтерілмейді ма, біздің жағдайымыз жақсы болады ма, мұғалімдердің жалақылары қанша болады деп сол жолмен жұмыс жасаймыз. Бізді
Басқа елдің олардың қатарында біз ғой. Енді Ешқандай мен де проблема негізі болмайды. ойлаймын, бірігіп Былай қарағанда айтыңызшы, пішкен тон былай келте дейді қараңызшы. ғой. Думан, кешіріңіз, кішкене бөліп кетейін. Мысалы, біз көлікті айтайық. Көлікті өздеріміз жасамаймыз. Енді қорықпаймыз ғой, кеше қазақтар атқа мініп, енді қалай мына көлікке отырады. Мысалы, жаңа самолет болып жатыр. Самолетті өздерімізде оны біз жасамаймыз. Жасамаймыз. Енді қазақтар самолетке отырған жоқ деп самолетке кірмейміз бе? Енді мына қазіргі киіміз өзіміз тікпейміз. Былай ойлағанда бәрін жасап жүрміз ғой. Ертең парламенттің системасы болғанда жаңа батыстың бізде жаңа светофорда қазақтарда светофор болған жоқ қой. Болып жатыр ғой, жұмыс істеп жүрміз, енді тәртібінде бәрін дұрыс жасап жатырмыз, иә? Солай. Яғни Ертең де сол парламент сіздің болғанда бізде айтпағыңыз, де солай болады. яғни сіздің айтпағыңыз, көш жүре түзеліп, парламент, әу баста парламенттік республика болатын болсақ, басында қырылсамыз, қырылсамыз, бірақ ақырында үйренеміз. Яғни заманыңа қарай бөркіңді бұр демекші Қырылыспаймыз. ғой. Қырылыспаймыз. Бәріне келісеміз. Ешқандай қырылыс болмайды. Бізге Енді міне жаңа қараңыз. Жапонның машинесі келсе қырылыс болады деп олай айта алмаймыз ғой. Енді міне қараңыз. Бізде кейінгі күндері Есіме алды осы мынау. елде Айта беріңіз. бақтабас деген сөз тренд, мода. Ресейдің сөзін сөйлейтін, Путиннің сөзін сөйлейтін, оның жартысы мәжілісте де отыр. Онан кейін биліктің сөзін сөйлейтін, Назарбаевты ерекше бір пайғамбар, Тоқаевты пайғамбардың орынбасары ретінде есептейтін адамдар өте көп. Мынау алда мәжіліс сайлау жарияланды. Біз мажоритарлы жүйемен түссек деп көптеген азаматтар шығып жатырмыз. Алматының өзінде бір 50 адам бар. Аймақтардың түгелін қосатын болсақ, осы жолғы 29 орынға таласатын 100 адам бар. Енді 29 адамның түгел оппозиционер емес, енді ішінен бір 5-еуі өтетін болса, парламенттің ішінде бәрібір қырқыс болады ғой. Өйткені жаманаттылар отыр, путиншілдер отыр, тоқаевшілер отыр, назарбаевшілер отыр. Ал халықтың мүддесін қорғайтын 5 депутат кіретін болса, әлгі заңдарды өткізбейміз деп қырсығамыз. Қырық бір жақ, қыңыр бір жақ болып. Қырылыс болады ғой бәрібір парламент. Әлде ана 5-еуі де сатылып кетеді деп ойлайсыз ба? Ешқандай қырылыс болмайды. Жоқ, 5 депутаттар парламентке кіргенде олар шынды айтқанда қолдарында ештеңке келмейді. Неге дейсіз? Парламентте голосование болады ғой. Иә. Кнопкаға басып. 109 депутат, 109 депутаттың қанша? 9 депутат жаңа ассамблея народа дейді. Оны жаңа сол жағынан Тоқаев өздерінің адамдарын кіргізеді. Содан кейін 29 депутат болғанда көп болғанда жарайды. Солай санайық. Бір адам да кіре алмайды, бірақ шын айтқанда 5-еу кірсін. Басқалар бәрі Тоқаевтың адамы болады. Бәрін өзіміз білеміз ғой, оның кабинетінде жаңа список бар, ол мынау кіреді, мынау кірмейді деп списогін ол тағайындайды Тоқаев. Содан кейін 70% ол жаңа партиялар. Партиялар дейді жаңа Нұр Аманат, жаңа Ақ Жол, басқа партиялар, Байтақ. Оны бәріміз түсініп жатырмыз, мынау биліктің партиялары. Байтақ деген партия қайдан шықты? Оны ешкім білмейді де, көрмейді де, әр жерде бір тесттен кіргізіп жіберді де, Байтақ партия дейді, иә? Содан кейін жаңа Республика партия дегенде жаңа биліктің адамдары, бәрі бизнестен келген адамдар бәрін тығып жіберді де, оларды ешкім білген жоқ та, көрген жоқ, жаңа агитация жасаған жоқ, ешқандай жұмыс болған жоқ. Сонымен былай санау керек. 70% ол биліктің партиялары. Аты жаңа басқа аттар болмаса, ол бәрібір бір партия. Иә. Сонда қалай болады? 70% жаңа партийный список дейміз, ол Тоқаевтікі. 29 адамның арасында мысалы 5-еу өтсін, 5-еу өтпейді, біреуі де өтемейді. Олардың қолында, иә, сонда кейін голосование басталғанда қалай болады? Ол қарамайды, айқайлай берсін, мен қарсымын десе оған ешкім қарамайды да, Тоқаевқа керекті заңды өткізе береді. Солай болады.
Дегенмен каракет болу керек, алыс көрүнбөйт. Алар эч кандай айкайшуу болмайт. Бун жарет айкалай берсин. Ожан это башка маселе. Он каза түшүндүрөт. Я алсу керек. Төбөлүсү керек. Жана казыр 29 округ бар го, округ участок. Сол жерге на бийликке каршы адамдар келишпейтин адамды баруу керек. Неге десегенде булай болу керек. Биз билебиз го, былтыр калай болду кантар айында. Жана өзенде газ үйлө деп чыкты. Содан кийин аларды актауда колдоду. Онун ар жагынан Атырау чыкты, Урал чыкты, Алматы чыкты, башка калдарды баары көтөрүп кетти. Биз баарыбыз түшүнөбүз го. Маселе газ дейбиз. Калктын жагдайы, азыр калктын жагдайы өтө жаман. Эми эмне болуп жатыр азыр? Митингге чыга албайбыз. Профсоюз дегенде жумушчуларды алар аларга көмөктөшпөйт да, колдомойт профсоюз болгондо баарын басып тастаган мына бийлик. Азыркы мисалы жана батыш жакта Аксай каласынын арасында забастовка болуп эт. Эмне болду? Алар баары коршоп алып, ОМОН, спецназ, мына жумуш иштейтин адамдардын баарын коршоп, эч кимди жибермей, содан зорго дейин коркутуп, үркүтүп келишимге алар баарын чакырды, солай иштеди. Сонда жалакалары 20%га көтөрүлдү. Алар айтканда аз болгондо 50%га көтөр деп солай забастовка чыкты. Колдорунан эчтеңке келген жок. Мына бийлик аларга жооп тастап кысым жасады. Энди эртең мына 29 участкада сондай айкай шуу болгондо, күрөш болгондо, төбөлөс болгондо биз баарыбыз түшүнөбүз эмне бийлик жасайтынын. Өз адамдарды өткөрүү үчүн жаңы мугалимдерге айтат. Жаңы фальсификация жасаңдар деп. Бюллетенди жалган бюллетенди тыгыңдар деп. Сонда халык сол сайлоого барып, жаңы мугалимдер колдорун устап, айкай шуу чыгарып, арасында 10 чакты участоктун халык далага чыгат. Алар чыкканда мына бийлик фальсификация жасап жатыр. Өздөрүн депутаттарын өткөрүп жатыр, биздин депутаттарды жибермей жатыр деп солай далага чыкканда башка район, башка халык, башка калалардан таа халык чыгат. Эмче солай истегенде ушундай айкай шуу чыгарып төбөлөс. Эртең баарыбыз жыйналып сол 19 мартта мына бийликте мүмкүндүгүбүз бар кулатууга. Жарайт, 19 март болмаса ары карай баарыбир сондай мүмкүндүк болот. Азыр инфляция 25%. Содан кийин мына мамлекет керең, калктын жагдайы төмөн. Баарыбир бир жыл мурун жана биз айтып жатабыз го, кантар болду. Баарыбир калк көтөрүлөт. Энди көтөрөт дегенде көрсөтүү керек мына бийлик, уру бийлик биздин даусубузду урлап жатыр. Биздин колдойтун адамдарды бийликке жибермей жатыр деп сондай протестке чыгуу керек. Оны халык онсуз да билип отур уру бийлик экенин. Бирок көбүнүн аракети осы убакта мен өзүм байкоомунча көшөгө чыккандан натыйжа жок, шайлоого барып өз кандидатымды коргогондон немесе дауыс берген натыйжа жок, парламентке киргенин түгөлү саткан сондай дүйнө. Энди сиз өзүңүздүн оюңузду ашып түшүндүрүп өтүңүз. Сонун менен парламентке тәуелсиз кандидаттарды чыгаруубуз керекпи, жокпу? Я керек. Керек. Бирөө болсо да, бир адам болсо да, баары халыктын даусу эстилетин болады. Сол парламентте сиз айттыңыз, 5 адам кирсе де баары бир заңдар өтүп кетет, баары бир заңдар өтүп кетеди. Я, о жагын дурус айттым. Бирок алар парламентте депутатский запрос деп чыгады. Бәрібір оны жаңа қазіргі телевидение көрсетеді. Содан кейін пресс-конференция шығады. Оларды ешкім түрмеге жаумайды депутаттарды. Иә, депутатская неприкосновенность дейді ғой, оларда бар, иә, қолдарында. Содан кейін парламент дұрыс заңды өткізбей жатыр деп пресс-конференция шығады. Айтады, қазір заңды қабылдап, содан кейін біз оның артынан білеміз. Мынадай Елбасы тууралуудай заңды чыгарып койду деп, анын арасында солай болду го. Назарбаев калай конституция баарын өзгөрттү.
15 минуттан бәрін өзгертті ғой. Ішінде халықтың депутат болғанда айқай-шу шығарып, халық ертең далаға шығатын еді. Бізді алдап жатыр. Сондай заң шығарады деп. Мұхтар Қабылұлы, бізде депутатты ешқандай мандат қорғамайды. Білесіз, бір емес бірнеше депутатты партия қатарынан шығарып, немесе орталық сайлау комиссиясынан жаңағы ауыз ашқан депутаттарды лақтырып тастап жатыр. Егер мажоритарлы жүйемен түсетін болсақ, бұлар алдын ала мынандай заң қабылдап қойыпты. Әлгі депутат сайланған округтан адамдар қол жинап, мына депутат жұмыс істемей жатыр десе, онда ана депутат мандатынан айырылады дейді. Яғни, мысалға, Динара Егеубаева сайланды делік. 4-ші округтан өтті делік. Парламентке барады, Тоқаевты беттен алады, Назарбаевты беттен алады, Динара Егеубаева біраз жұмыс істейді. Сосын, билік органдары, мұғалімдерді, полицейлерді, тағы біраз адамды, 3000 адам жинай салады. Қол жинайды да, Динара Егеубаеваны парламентіне қайтаруымыз керек десе, шығарып тастайды екен. Онда қайтеміз? Жоқ, 3000. Округ бойынша, мысалы, ол жерде қол береді. 3000. Жоқ, ол жерде жаңа не избирательный участок, окружная комиссия, қанша дауыс санау керек. Мысалы, 100 мың адам. Жоқ, мысалы, жарайды, 30 адам делік ал. 3000 болмасын. Жоқ, 30 адам көбісі болу керек. Мысалы, жаңа 10 мың адам болса, сол жерде избирательный участокта. Сол 10 мың адам 6 мың болу керек. 7 мың болу керек. Олай ол жасай алмайды бәрібір. Бәрі белгілі болады ғой, есіп қоямыз, халық біледі. Сол жаңа не қалай жасайды адамдарды бұлай ашық жасау керек, қолдарында тұр ғой сол құралдың барлығы. Айтыңыз, қараңыз, міне референдум. Референдумға бүкіл қазақ қарсы. Мен ауыл аймақтардың барлығын қарап шықтым. Референдум не үшін өткенін түсінбейтін қазақтар бар. Бірақ өткізіп алды ғой. Мысалы мен жоқ, ол басқа. Мысалы жаңа не мынау Динара Егеубаевқа біраз адамдар қолдады дейік. Көбіс 10 мың адамның арасында 7 мың 6 мың деп қол иә орта есеппен қолдаған қағаздарын қайтадан алып қалай, не үшін мен өзім қолдасам ешқандай жаңағы қайтадан басқа қағаз жазбаймын? Көбісі де солай ойлайды. Не үшін оны артқа қарай тартпайды? Олай болмайды. Оны сиямайды. Сенейік, мүмкін емес дегенге сенейік. Бірақ келісесіз ғой, биліктің қолында рычагтар бар бәрібір. Иә, ол жағы бар, дұрыс. Дұрыс, бәрібір де бар. Қазір халық түсінбей жатыр. Айырмашылығы түсінбей жатыр. Президентский республика дегенде, жаңа парламентский республика дегенде, қазір не Тоқаев жасаған жаңа одномандатты округ дейміз ғой. Ол айырмашылығы қандай көмек болады? Халықтың жағдайы қалай өзгереді, соны түсінбей жатыр. Тек республика болғанда соны бәрін қолдайтын болады, меніңше қолдайтын болады. Соны бізге үгіт-насихат жасап түсіндіруіміз керек. Мысалы, біз айтып жатырмыз ғой, ертең уақытша үкімет болғанда, мына билік құлағанда, уақытша үкімет болғанда жарты жылдың арасында жаңа сайлау бастаймыз, жаңа сайлау болады. Енді жаңа сайлау болғанда біздің программа қарағанда біздің программа қандай болады деп бізде сұрап жатыр. Мен жаңа оның алдында біраз тікелей эфирге шығып түсіндіргем. Біз жаңа қалай осы тез біздің өміріміз жақсы болып кетеді деп былай қарағанда ол жеңіл сұрақ. Қараңыз, біздің жаңа экспорттық мекемелер бар ғой, мұнай, әртүрлі металл, олардың жалақалары қараңыз, қазір 200-250 мың. Батыста, мысалы, Америка, Норвегия, Австралия, Канада дейміз, олардың жалақалары 10-12 мың доллар ай сайына. Жаңа Google-ға жазып көріңіз, көресіз. Средняя заработная плата в нефтегазовой отрасли дейді. 140 мың доллар жыл сайына, жылда. Енді аз болғанда 10-12 мың доллар айына. Енді
біздің теңгеге салғанда 5-6 миллион теңге. Бізде 200-250 арасы 20 рет, 20 рет. Көрдіңіз ба? Сонда біз қазіргі біздің мұнайымызды әлемнің бағасына сатып жатырмыз. Тура Америка қалай сатып жатыр, біз де сатып жатырмыз. Енді қалай болып жатыр? Біздің жұмысшылар 200-250 мың алады. Олардікі болса 5-6 миллион. Мұнай бәрібір жерде 200 метр, 300 метр, 1 километр болса да бәрібір Америкада солай, 5 километр болса да бәрібір оның бағасы шығаратын мұнайдың бәрібір тең. Сонда қалай болып жатыр? Бізде неге 5-6 миллион төлемейді? Соны мен ертең біз жаңа билікке келгенде экспортты жаңа мекемелерді жалақаларын көтергіземіз. Заң шығарамыз. 1 миллион теңгеден төмен болмау керек деп сондай заң шығарамыз. Қазір енді түсіну керек. 200 мың арасында, 6 миллионның арасында ақшасы болған арасында кімнің қалтасына кетеді? Назарбаев, Тоқаев, олардың жаңа қасында бизнес істейтін адамдар, солардың қалтасына кетеді. Сол байлық анау жаңа басқа елге кетіп жатыр. Біз яғни 130 олигархпен екі шал бөліп алады бәрін. Біз на ақшаны елге қайтарамыз. Жалақалары аз болғанда, орташа айтқанда 1 миллион теңге болады. Сол ақша облысқа кіреді, қалаға кіреді, районға кіреді. Содан кейін ақша келген көп болғанда, ол ақшаны халық жұмысқа салады ғой. Квартира алады, машина алады, жаңа тамақ сатып алады. Содан кейін басқаларға жұмыс болады. Экономика жұмыс істейді, содан кейін былай қараңыз. 200 мыңнан салық 10% дейміз ғой, 10% бюджетке кіреді. 10% болғанда 20 мың теңге келеді, жалақы. Миллион теңге болғанда 10% 100 мың. Сонымен 5 есе көп келеді жаңа салық. Көрдіңіз ба? 100 мың, 1 миллионнан 10% 100 мың келеді жаңа бюджетке. 200 мыңнан қанша келеді? 20 мың. Сонымен оныңыз рас. 5 есе көп келеді. Енді бюджетке сонша ақша келгенде біз не істейміз? Жаңа ертең мұғалімдерге төлейміз, бюджетінде жаңа жұмыс істейтін адамдарға. Содан кейін полиция дейміз, жолдың жұмысын жасаймыз, мектепке ақша, бәріне ақша жетіпті ғой. Қазір жылдың бюджеті 30 миллиард. Жұмыссыздық шешіледі. Қазір жылдың бюджеті біздің республикамыз көп болғанда 30 миллиард доллар. Ертең екі есе көбейіп кетеді. 60 миллиард, 70 миллиард доллар жыл сайын солай толып кетеді. 60 миллиард, аз болғанда 60 миллиард. Көрдіңіз ба қанша? Жыл сайын налар 30 миллиард долларды ұрлап жүр. Содан кейін осы жаңа парламентская республика дейміз ғой, парламентская республика. Соның бағасы президентский республикамыз сол 30 миллиард қалтарына кетіп жатыр. Ол басқа елде үй сатып алып, самолет сатып алып, сол жерде жағдайлар жақсы. Біз болсақ парламентский республика дегенде соның бәрін ақшаны қайтарамыз. Ертең біз бүгін қайтарамыз. Бүгін заң шығарамыз. Бір күнде заң депутаттарды шақырып, заң шығарамыз да сол ақша біздің Қазақстанға келеді. Көрдіңіз ба айырмашылығы? Мұхтар Қабылұлы, осы жерде мен көрермендерге қысқаша еске сала кетсем деп, біз тікелей эфирде отырмыз. Бүгін қаңтардың 27-сі, 15 сағат 46 минут. Эфирдің басында мен Мұхтар Қабылұлын таныстырғанда айтып едім, интернет бізде өте нашар. Енді менің қолымнан келетін ештеңесі жоқ. Мұхтар Қабылұлының қолында ештеңе келмейді. Ол кісі Парижде отыр, ол жақта интернет деген керемет әрине. Ал біздің елде Алматының қай бұрышына барсам да менің артымнан аңдушылар қалмайды. Өткенде пәтерімді жалдап жатқан жерімнен тауып алып, осы Мұхтар Қабылұлынан айтпақшы, неге сұхбат аласың деп алып кете жаздаған қаңтардың 5-і күні. Енді мен сіздерге айта кетейін, осы тікелей эфир біте салысымен бір тексеріп көрем, егер де дауыс арасында жоғалып кеткен жерлер көп болатын болса, мен осының бір нұсқасын жазып жатырмын, бөлек жүктеймін басқа видеоны. Ол жерден де қарап көрсеңіздер болады. Енді
Мұхтар Қабылұлы, сіз әлгінде жаңа парламент туралы, ұрылар туралы жақсы айтып келе жатырсыз. Көптеген сарапшылар, оның ішінде Уәлихан Қайсар деген кезіндегі сенат депутаты да айтады, шын өтірігін білмеймін. Біздегі мұнай компанияларының 100% десек те болатын шығар, шетелдік инвесторлар, Америка Құрама Штаттарынан, басқадан келген, Қытайдан келген, Ресейден келген. Естуімше, бұлар біздің мұнайды сора отырып 70% пайданың өздерін алады екен де 30% елге қалдырады екен. Сіз егер біз Алла жазса парламенттік мемлекет болатын болсақ, осы инвесторлардың бәрін қуып шығып келісімшартты қайта қарайсыз ба? Жоқ, алда қалай осыны қайтып істейміз? Қытай мен орысты қуып шығу мүмкін емес шығар енді. Соғыспасақ. Былай болады, біз ешкімді қуамыз деп айтуға дұрыс болмайтын шығар. Мынау мұнайдың қожайын іздеуіміз керек. Әр түрлі мекемелер бар. Соның ішінде Назарбаевтың жаңа несі акциялары бар. Тығып-тығып қойған Қытайлармен, содан кейін жаңа Лукойл. Айтамыз, біз сендерге бір ай уақыт береміз. Сол бір айдың уақытының арасында шын айтып, қанша пайыз Назарбаевқа, Көлебаевқа, олардың адамдарына қатысы болғанын, соның бәрін айтыңдар. Айтпасаңдар, бәрі бір тауып аламыз. Соны тауып алсақ, сендерді осы жаңа Қазақстанды қуамыз, конфискация жасап. Бір ай береміз. Қай мекемелерді Назарбаевтың жаңа бизнесі бар, мен өзім білеп, бізде фактымыз бар. 2010 жылда мен парламентқа, Қытай президентіне, министріне әр жерге жазған көрсеткем. Мыналарға жауапқа тарту керек деп. Содан кейін партияларға да бәрін жазған. Содан кейін Назарбаев не істеді? Февраль айында жаңа бизнесті жинап, әкімді бәрін жинап айтқан. Ана Мұхтар Әблязов Лондонда отырып, Қазақстанға қарсы шығып жатыр деп сондай сөз айтқан. Мен оған күліп, тікелей эфирге шығып былай айттым. Қазақстанға емес, Тимур Күлебаев, ол Қазақстан емес, ол сіздің қызыңыздың жаңа кімнің күйеуі, күйеу баласы деп шыққам. Енді қай жерде, қай мекемеде соның жаңа несі тұлған проценті бар, оның бәрін білеміз. Иә, активтерін бәрін білеміз. Оның бәрін шығарғам, оны құпия емес қой, бәрін жазғам, шығарғам, айтқам. Бір ай береміз. Жақсы. Сол бір айдың арасында ол бізді шынды айтпағанда конфискация жасаймыз. Содан кейін жаңа не, біз мұнай дейміз. Біздің көбісі түсінбейді. Айтады жаңа, анау бәрін қытайлар сатып алды, орыстар сатып алды. Жоқ, олай емес. Оларда контракт монетрополизм деген бар. Жердің астында жатқан бір байлық, 15 жылға контракт, 25 жылға контракт, 49 жылға. Сол контрактта біз арасында біраз қайттан өзгеріс жасауымызға мүмкіндігіміз бар. Өзгеріс жасаймыз. Біздің жаңа өзгеріс болғанда біз айтамыз, жазамыз. Мұнайшыларға аз болғанда 1 миллион теңге төлесін деп, 2000 доллар. Аз болғанда. Иә, көбірек төлесең өз жаңа конкуренция болады ғой басқа мұнайшылар, басқа компаниялар арасында. Олар көбейтсе, мыналар да көбейтеді. Бірақ 1 миллион аз төлей алмайсың. Заң шығарамыз. Контракт, жаңа контракт недропользованы, соның бәрін толық жазып береміз. Оны компания, мысалы, орыстардың болса, қытайшылардың болса, оны біз жаңа үкіметтің айтқан сөзін не бұйрығын тыңдамағанда тартып аламыз. Заң бойынша тартып аламыз. Тартып аламыз. Қарамаймыз. Қытай болсын, Ресей болсын, Америка Құрама Штаттарының өзі. Мұхтар Қабылұлы, кешірім өтінемін сөзіңізді бөлгенім. Қытай болсын, Ресей болсын, Америка Құрама Штаттарының өздері өздерінің инвесторларын, яғни шетелде жұмыс істейтін компанияларын қорғайды. Америка Құрама Штаттары немесе батыс елдері ертең шу өте түспей ме? Мұхтар Әбіләзов келді де біздің компаниялардың түгелін қуып шықты. Қорғайды дегенде
Duman, olar pulemet mi, avtomat mı, raket mi kullanmaydı ki? Zan boyunca kullanıyor. Biz kurslarımız koy. Biz ya kağızdan kurslarımız zan boyunca bulanlar, na kampanyalar bizden Kazakistan'ın zanın tındamaydı. Şıkaramız koy. Amerika'da Yani olsa da olar da Nursultan Amerika'nın sotunu da veririz. Birliğimin jasalgan kelisim şartını tügölün zansız dep dälildep beriz. Ya dälildep beriz. O problemi yok. Bu sonda korrupsiyanın bärin boyunça da jasalgan. 70% solar alıp ketip oturmak? 70% degende bolmaydı şar, odan da köp bolatın şar. Odan da köp bolatın şar. Ya, sonda mis mısalga... olay olayın. Kıtay'dan bir munay kampanyası keldi. Aytalıq Kaspi'den munay sorup jatır. Sonda 70-80% ol özümen alıp ketip jatır da 20% ek şalğa berip otur ma? Büjetke emes? Endi mısalı kazır olar $500 töleydi ya. $500 degende 200-250 000 теңге. Bulay qaranda alemde 10-12 000 доллар. Енді былай 20 рет деп санауға болады. 500 доллар 20 аз болғанда 20 рет. Сонда 100-ді 20-ға бөлгенде қанша болады? 5 болады ма? 5%. Енді арасын бәрін ұрлап кетсе Аз болғанда, менше 80% қалтарылға кетіп жатыр. Аз болғанда 80%. Масқара. Осының барлығы ашық болса, халық білетін болса, баяғыда көшеге шығатын еді ғой. Мұның түгелі жабық мәлімет па, құпия ма, ұлттық қауіпсіздік комитеті халыққа 6 жыл болды ғой. 6 жыл. Думан, 6 жыл болды ғой, түсіндіріп жатырмын. Олар сенбей жатыр. Эй, сіз айтып отырсыз. Ал мемлекет ашық дерек жариялаған жоқ. Интернетке кіріп қараңдар. Кет солдармен бірге ғой. Бөліседі ғой. Мына инвесторлар болғанда арттарына тығылып, арасында олар акция береді. Әр тонна мұнайдың сатқанның арасында жаңа не? Біраз доллар беріп қалдаларына Назарбаев. Солармен бірге ғой. Көріп жатсыз ғой, жаңа Италияның компаниясы, жаңа кім, Ақсайдың қасында забастовка шықты. Италиядың компания, біздің адамдар сол жерде жұмыс жасайды. Оның қожайыны Италияның адамы. Ол келіп жатыр. Сонда оны оған кім көмектесіп жатыр? Біздің әкімшілік көмектесіп жатыр. Жаңа полиция дейміз, ОМОН, СОБР. Ол неге халыққа көмектеспейді? Халық дұрыс айтып жатыр ғой. Жалақыларымыз аз. 200 мың, 250 мың. Олар неге арасында кіреді? Мына билік. Ол халыққа көмектесу керек қой. Олар айту керек қой, мына билік. Сендер аз төлейсіңдер. Олар болса, мына жаңа Италияның адамына көмектесіп жатыр. Көрдіңіз бе қалай болып жатыр? Не үшін жасап жатыр? Олар сонымен бірге мына ақшаны бөліп отыр. Бөліп отыр. Соған көмектесіп отыр. Ол мына жаңа мысалы осыны айтқанда түсінікті. Мына халық жаңа үкімет дейміз ғой, үкімет билікке жұмыс жасамай жүр. Мына билік үкімет халыққа жұмыс жасағанда халықтың артына тұратын еді. Халыққа көмектеседі. Қазір өзіміз көріп жатырмыз. Мына билік халыққа көмектеспей жаңа Италияның адамына көмектесіп жатыр. Сонда күлкілі, мына Италияның жаңа кімнің қожайыны келіп айтады, жұмысшылар бәрі біледі ғой. Мен аз болғанда 500 мың теңге төлеймін деп жұмысқа адамдар шақырған. Соны жаңа әкімшілік әкімдер шақырып айтады, сен қой 500 мың төлеме. Біз саған айтамыз қанша төлеу керек. 200-250 мың жеткілікті. Неге олай айтады? Енді мысалы сол жерде жақсы жақта 500 мың 1 миллион теңге деп таң Италияның адамы төлеймін десе, ертең Маңғыстауда, Атырауда, Ақтөбеде әр жерде адамдар жаңа мұнайшылар көтеріліп кетеді, айтады, ей, бізді мынау жердің астында мұнайды шығарып жатырмыз ғой, өндіріп жатырмыз ғой. Бізге неге 200 мың төлейді, анау Италияның адамы 1 миллион теңге төлейді деп шығады. Содан кейін бәрі далаға шыққанда мыналар оларды жалақалар көтереді. Содан кейін мынау арасындағы ақша кімге кетеді? Адамдарға кетеді.
кімнің Назарбаевтың қалтасында бармайды, Тоқаевтың қалтасында кетпейді. Сонымен мына бұйрық берген әкімдерге, полиция бәріне бұйрық бергенде, мына жұмысшылар бастарын көтергенде қытым жасаңдар, жауап тастаңдар, түрмеге отырғызыңдар, профсоюзға көмектеспеңдер деп солай бұйрық шығарған. Түсінікті ғой, енді қазіргі билік, қазіргі үкімет халыққа жұмыс жасамайды. Оны түсіну керек. Солай болса, олай болса, біз бәріміз айтатын сөзіміз осылай болу керек. Мына билік халықтың билігі емес. Мына үкімет терең үкімет. Бізді тыңдамайды. Біздің жағдайымыз өзгермейді. Сонымен біз мына билікті өзгермесек, ешқандай өзгеріс болмайды. Қалай өзгертеміз? Ол да түсінікті. Халық осылай тыныш үйде отырады, шықпайды, митингке шықпайды. Ештеңке жасамайды, отырады. Жағдайымыз өзгермейді. Ол жағы түсінікті. Енді не істеу керек? Бәріміз жаппай жиналып, мыңдап, миллиондап шыққанда бір күнде билік болмайды. Оны да түсіну керек. Сонда өзгеріс болады. Өзгеріс болғанда ертең жалақыларың 100 мың болмайды, 1 миллион теңге болады. Ертең. 10 жылдан емес. Ертең. Соны түсіну керек. Қанша болсы осы 30 жыл ғой, біздің қазақтар жүр ғой. Бешара бол. Ол үйлері. Сіздің айтқаныңызды халық жақсы біледі. Мұхтар Қабылұлы, халық жақсы біледі. Бірақ та бізде ауызбірлігі жоқ қой. Әлгінде ғана айттым, біз орыс тілді қазақ, қазақ тілді қазақ болып 100-100-ге ру-руға бөлінгенді жақсы көреміз. Осы уақытта да мысалға көптеген азаматтар шығып жатыр. Думан, оған ешкім дұрыс. Я айта беріңіз. Бірігім дегенде бір механизм бар. Оны да мен біраз жыл болды ғой түсіндіріп жатырмын. Жарайды, сіз басқа адамдарға сенбеңіз. Өз семьяңызға сенесіз, таныстарыңызға, жұмыс істеп жүрсіз. Біраз адамдар бар ғой, сенетін адамдар. Солармен бірігіп, ячейка жасап, ұяшық дейміз. 5-10 адам. Сонда ұяшық 4000-5000 ұяшық болғанда, 4000 дегенде 20 мың адам. Осы 20 мың адам митинг басталғанда 3-4 адам аттарына шақырғанда 100 мың адам бір күнде шығады. Өзіңіз білесіз, 100 мың адам жаңа қаланың ішінде жүргенде халық оларды көріп, оларды ойлап жатыр ғой. Мен де шығамын, мен де шығамын, бірақ қорқып жүр. Енді көбірек 1000 адам шыққанда ол да шығып кетеді. Сонымен бүкіл Қазақстан бойынша бір күнде 500 мың адам шыққанда мына билік бір күнде құлайды. Соны түсіну керек. Қалай осындай механизм жасау керек? Иә, қазір де жасауға болады оны. Қазір де. Бірақ көбісі, ой, ешекін қош, ана халық шыққанда мен де шығам дейді. И қайда мастағы халық па? Біздің халық әрқайсы солай ойлап жатыр ғой. Ана халық шықса мен де шығам деп. Халық шықпай жатып олды. Ол біздің халық әрқайсы солай ойлағанда халық шығады дегенде бүтін бір халық па? Қай халық? Жұмыс жасамайды, әрекет жасамайды. Бір қадам жасау керек, бір қадам. Мынау ұяшық құру керек. Сенімді адамдар бірігіп, бізге штабқа шығып, содан кейін біз айтамыз ғой. Мысалы, 19 мартта мына жерге әр қалада, 21 қалада бәріміз жиналып шығайық деп. Штабпен байланыс, бізбен бірге жұмыс жасағанда, бір күнде шығарамыз халықты. Ұяшық дегеніңізді... Не үшін шығамыз? Не үшін? Парламенттік республика. Ұяшық дегеніңіз жаңағы бір лаңкестік ұйымдардың бір әрекеті сияқты болып көрінеді. Әр аймақтан бір-бір ячейка ашамыз, ол ұяшықтан бір күнде 20 мың адам атып тұрамыз да барлығын төңкеріп тастаймыз деп. Осы сөзіңіз ертең сіздің жақтастарыңызды немесе сұхбат алып отырған мені тағы да полицияға сүйрейді деп ойламайсыз ба? Оны сіз айтпайсыз ғой, мен айтып отырмын ғой. Сіз журналистсіз ғой. Біздің жақтастарымыз... Сіздің айтқан сөзіңіз менің каналымнан шығып жатыр. Бір-бір. Екіншіде Фейсбукте сіздің айтқан сөзіңізді репост жасап жатыр. Репостың өзі Мұхтар Әбілезовтің репостының өзі осы уақытта қауіпті. Білесіз. Мен өзім үшін айтып тұрғам жоқ мы ана Фейсбуктегі азаматтар үшін. Ұяшық дегенді айтып түсіндіріңізші енді. Сіздің әр аймақта бір-бір өкіліңіз бар ма? Осы бір-бір өңірден ұяшық ұйымдастырылатын. Қазір ұяшық біз реклама жасап жатыр, адам халық келіп жатыр.
Қазір 7-10 яшық күнде ашылып жатқан. 7-10 яшық. Февраль айынан Күніне бастап, 10 яшық? Бізге ола азырақ болып жатыр. Ай сайын енді 250-350 болады. 300 ешек ашылады. Біз осы 3-4 айдардың арасында 4000 ешекке жинағанда бізге жеткілікті болады. 20 мың адам. Сонда жұмыспен қазір араласып жатырмыз. Күнде реклама жасап, мен олармен сөйлесіп отырмын. Содан кейін қазір көресіз, жаңа листовка шығып жатыр. Жаңа Facebook, YouTube бәрін көрсетіп жатырмыз жұмыстарын. Алматыда, Ақтөбеде, Шымкентте листовкалары шығып жатыр. Біздің бағдарламамыз қандай болатын? Парламентский республика дегенде бәрін агитационный листовканың бәрін шығарып жатырмыз. Халықты дайындап жатырмыз. Түсіндіріп жатырмыз. Қазір Үгіт өзіңіз насихат көресіз. қағаздарын тарату бір жөн. Сіздің суретіңіз бар, буклеттің өзі қауіпті ғой. Ертең тағы да бас салып ұстап алмай ма? Өткенде естіген шығарсыз, 7 қыз жігітті ұстап алып, жаңағы базарға барып пластик құбыр сатып апты. Олар сол пластик құбырмен немене дейді, құдай ау, молотов коктейлін атады екен деп. Енді сіздің қағаздарды портретпен тауып алатын болса, бұлар деген революция жасағалы жатыр екен, күніне 10 ұяшық ашып жатыр екен, бұлардың түгелін ұстаймыз деп Ұлттық қауіпсіздік комитеті тағы да түгелін қудаласа Менің қайтесіз. портретім ол листовкаларда болмайды. Мен жаңа портретім листовкада болмайды. Листовкада болғанда жаңа қандай парламентский республика болады, Тоқаев, Назарбаевтың суреттері болады, олар керек болса соны өз листовкаларын тауып алып үйлеріне клейлеп қойсын, ұнайтын шығар. Бізде қандай программа болады, мұнайшылардың жалақылары қанша болады, соның бәрін, программаның бәрін шығарып жатырмыз листовкаларды, халық түсінсін деп. Біраз адамдар Facebook, Instagram'da отырса, бірақ көбісі жаңа социальный сеттерде кірмейтін шығар көбісі. Енді соларға арнап біз листовка таратамыз. Осы қазір жұмыс басталды. Өзіңіз көресіз, қазір толып әр қалада, әр облыста листовкалар көресіз. Осы февраль айынан бастап бізге аз болғанда күніне жаңа 15 ячейка ашылады. Өзі көріп тұрмыз ғой қалай болып жатырмын. Содан кейін біз айтып жатырмыз. Мына ячейка кім, ячейка құрған адамдарға мына кім ертең мысалы бил құлағанда 100 мың доллар төлейміз дейміз. 100 мың. Басқа. Уақытша үкімет 100 мың доллар төлейді. Былай қарағанда ақша көп екен деп санауға болады. Бірақ қараңыз, қазір біз жаңа ұлттық қорына қарағанда 90 миллиард доллар. 90 миллиард доллар, оның арасында тағы 30 миллиард доллар ұрлап жатыр мына билік. Мен жаңа айттым ғой, мына салыстырғанда айыптарын мұнайшылардың 200 мың теңге алатын, жаңа не батыс жақта 5-6 миллион. Көрдіңіз бе? Арасы 20 рет. Сонымен мына билік жыл сайын 30 миллиард доллар ұрлап жатыр. Енді 100 мың дегенде мысалы 20 мың адам вот ячейканы құрсын. 4 мың ячейка дейміз. 20 мың адамды 100 мыңға көбейткенде ол 2 миллиард доллар. Ол 2 миллиард деген не? Мына билікті құлататын үшін жыл сайын олар 30 миллиард ұрлап жатыр. Ұлттық қорда 90 миллиард жатыр. Назарбаевтың қолында 200 миллиард доллар. Содан кейін не халыққа неге біз осы бейтті құлататын адамдарға 2 миллиард доллар бермейміз? Халықтың ақшасы ғой. Олар ерлік жасап, батырлық жасап, мына билікті құлатса, халық оларды бағалау керек. Солай ма? Ол не дегенде ол 2 миллиард доллар, мына ұрлаған ақшасын салыстырғанда. Мен өз басым былай есептеймін, Содан Мұхтар кейін біз айтып Қабылұлы. жатырмыз, көбісі қорқып жатыр. Қазір думан 1 минут. Иә. Содан кейін халық қорқып жатыр. Айтады, мына полиция бізді атады деп. Полиция дегенде ол сіздің жерлестеріңіз. Қасыңызда тұратын танитын адамдар. Сіздің жаңа балаңыз, туысыңыз. Олармен сөйлесу керек. Біз айтып жатырмыз. Полиция халықпен бірге болғанда, митинг басталғанда. Біз уақытша өкімет билікке келгенде, мына билік құлатқанда 25 миллион теңге төлейміз, 50 мың доллар. Олардың қазір айлықтары қанша? Көп болғанда 200 мың, 200-250 мың болатын шығар. Бір күнде 25 миллион табады. Оны 25 миллионды қойшы,
Biz ya halkta satıp alıp deyip o atı olmaydı. Biz onu yestip jatırım. Biz de ana muhtar abla satıp alıp deyip oylap jürgü gibi. Jok, biz jay akşasız jarkın, bizim bolaşağımız şığamız deyip. Jarkın bolaşaq degen ol ne? Biz artımızda ne o? Üy jok, mäşine jok degen jarkın bolaşaq mı? Jok, erten sen jaha ne jarkın bolaşaq degen de, siz, sen kalay olaysın. Menin jalakam kazır 100 000, erten 1 milyon tenge boladı. Tegin medicina, tegin jogarı bilim, ortaşa bilim, tegin. Endi men jağdayım jaqsı bolup degende, onun artında ne tur? Aqşa tur. Endi kazır et, men satılmaymın, men tek gana jarkın bolaşaq degende, ol bol söz. Jarkın bolaşaq degende, onun artında aqşa bolu gerek. Aqşa bar. Biz aytıp jatırmız qoy, jalakalar kötürlet, tegin medicina bolup degende, sonu tüsünü gerek. Сол үшін, сол үшін біз айтып жатырмыз. Бізге халыққа көмектесетін адамдарға бағалап ақша төлеу керек. Мысалы, жаңа полиция біздің туысқандарымыз, жақындарымыз, оларға айту керек. Халықпен бірге болыңдар. Ертең митинг болғанда халықпен бірге болып, қолдарын қару-жарақты алып, халықпен бірге болыңдар. Содан кейін мына қалған полиция бәрі кетпейді ғой. Арасында қорқақ полиция мына билікпен бірге болады. Мысалы, Қазақстан бүкіл бойынша айтқанда 30 000 полиция бар. 30 000 полиция, ол көп емес, 30 000. Енді 10 000 адам полиция қару-жарақпен халықпен бірге болғанда, басқалар қашып кетеді. Неге десеңіз, жаңа 500 000 адам шыққанда, арасында қару-жарақ қолында болған полиция болғанда, қалған 20 000 қашып кетеді. Алматыда көп болғанда 3 000 полиция, Астанада 3 000. Біз көрдік қой қалада қандай Алматыда болғанын. Жаңа әкімшікті бәрін қанша адам 20 мыңды адам келіп, бәрі тығылып қашып кетті қой. Атырау жақта, Ақтау жақта бәрі халықпен бірге болды қой. Жауынгерлерде халықтың арасында болды, полицияда болды. Агитация жасау керек. Түсіндіру керек. Көрдіңіз ба? Содан кейін былай қараңыз. Думан. Былай бәрін санағанда біз айтып жатырмыз. 500 000 адам керек. 500 адам, 500 000 адам әр қайсына 10 000 доллар төлегенде, ол 5 миллиард. Енді біз полиция айтамыз. Полиция дегенде көп болғанда 10 000. Ол 10 000 дегенде 50 000, ол 500 миллион доллар. Қазақстан бойынша айтып жатырмыз. 90 миллиард. Қазір біздің жаңа бюджетіміз жатыр. 90 миллиард. Көрдіңіз бе? Ол ештеңке емес. Қазақстанда ақша да бар, соны ақшаны тапқан халық қой. Бас істейтінде халық бар, бәрі бар. Бір қадам жасау керек. Бәріміз жиналып, құлатуымыз керек. Көрдіңіз бе? Соның бәрін біраз санағанда, біз айтып жатырмыз ғой, шұғыл программамыз бар. Несиелерді бәрін жоямыз. Несиені дегенде жаңа потребительский кредит. Соның бәрін бірге санағанда 20 миллиард доллар. Бір күнде, қазір 90 миллиард бар. Көрдіңіз ба, халық түсіну керек. Ертең біздің жағдайымыз бір күнде басқаша болады. Соны түсінгенде, олар екінші жағын түсіну керек. А жақ, ертең, мысалы, Мұхтар Әблязов премьер-министр болады. Ол Назарбаев сияқты тағы 30 жыл отырады, содан кейін біз оны қалай қуамыз деп. Оны ожанда түсіну керек. Нау, батыр билік, қазіргі билік тұқылатқанда екінші рет ешқандай диктатор жібермейді. Екінші рет тұқылатады, үшінші рет тұқылатады. Көрміз жатыңыз ғой, қырғыздар. Бес рет тұқылатты ғой. Бізде солай боламыз. Сонымен, парламенттік республика болғанда, нау билік халықтың қолында болғанда, өзгеріс ертең болады. 30 жылдан ес, ертең болады. Соны түсіну керек. Енді Мұхтар Қабылұлы, қараңызшы, мен көбінесе мен өзім былай ойлаймын. Мысалға, билікке қарсы шығып жүрген азаматтар елдің болашағын ойлайтын патриоттар деп. Олар ақша жағынан қиналса да, не істесе де билікті сынап жүр. Ал билікке барып соның сөзін сөйлейтіндердің түгелі ақшаны жақсы көреді, емшегіне жапсырған салпыншақты жақсы көреді, төпли жалағанды жақсы көреді. Тоқал алғанды жақсы көреді, сөйтіп ақшаға қызыққандар со жаққа барады. Ал енді сіз маған айтып отырсыз,
Егер де ұяшыққа қосылатын болса, 20 мың адам келетін болса, барлығын ақшамен қарқ қылып тастайын, барлығын жарылқаймын деп. Сіз биліктің тактикасын өзіне қарсы пайдаланғалы отырсыз ба? Жоқ әлде халықтың арасындағы жаңа ақша құмарларды өзіңіздің қатарыңызға тартқыңыз келіп отыр ма? Мен түсіне алмай отырмын, шын айтсам. Жоқ, біз халыққа айтып жатырмыз. Мына билік бәрібір жыл сайын әр жыл 30 миллиард ұрлап жатыр. Бюджетте 90 миллиард доллар бар. Енді жарайды, сіз қорқып жатырсыз. Мысалы, бәрі шықпайды ғой 20 миллионның арасында. Бізге көп болғанда 500 мың адам керек. Сол 500 мың адам оларды батырлар деп санауға болады. Сол үшін оларды бағалау керек. Олар бәрін тастап, оларды қазіргі билік қорқытып, үркітіп жатыр, жұмыстан шығарып жатыр. Біз оларды бағалауымыз керек. Ертең олар билікті, мына билікті құлатса, біздің мемлекет оларға бағалап 100 мың долларды жаңа ешекі құрған адамдарға беруіміз керек, төлеуіміз керек, компенсация беруіміз керек. Енді жаңа митингке шыққан адамдар, ешекалар жоқ адамдар. Оларды бағалауымыз керек. Оларға өзіміз қауіпті ғой, өзіміз бәрін түсініп жатыр ғой. Мына митингке шығу, мына билікпен күресуге ол өте қауіпті, иә? Өте қауіпті. Неге оны бағаламаймыз? Ал жақсы. Бір күнде сіз егер бағалайтын болсаңыз, иә. Yeah. Мына сұрақты қояйын. Алла қаласа, жарайды. Мен сөй ол 1-2 жылдың төңірегінде бәрібір мына Тоқай чемодан жинап бәрібір қашат, бәрібір демократия орнайды. Сол кезде мысалға сіз келді делік. Жаңа ұяшықты білмедім, жұмыс істей ме, істемей ме. Өткен жылғы қаңтар көтерілісінде көшеге шығып қанша боздақтар қырылып қалды. Қанша адам түрмеде азапталды. Олар да ел болашағы үшін шықты ғой. Соларда 100 мың доллардан әрқайсысына төлейсіз ба? Премьер министр болып жатсаңыз. Қаңтар көтерілісі кезіндегі ожарыны былай осы октябрь айында оның алдында да мен оны да түсіндірген. Меніңше осы жаңа депутаттар болады ғой. Депутаттар болады ғой. Жаңа сайлау болғанда, набилік құлағанда. Мен сол туралы былай айтқан. Депутаттар парламентті жиналып, сол адамдарға әр қайсына баға беру керек. Списоктары жасап, оның алдында қаза тапқан жаңа өзінде, содан кейін дау қантар айында бәріне тергеу жасап, әр қайсына баға беру керек. Содан кейін мен оның алдында 3-4-5 жыл программаны шығарғанбыз, айтқанбыз. Жаңа өзенде аз болғанда жаңа туысқандарында 100 мың доллар беру керек. Кім қаза тапқанда жаңа өзенде. Оның бәрін парламент шешу керек. Мен емес, парламент. Парламент. Бәріне соны бағасын беріп, компенсация беру керек. Біздің жаңа бюджетте ақша көп, жеткілікті. Жақсы айттыңыз, мен емес, содан кейін ақша ешқайда кетпейді, иә, Думан, қараңыз. Біздің жаңа қарапайым халық ол ақшаны жаңа не Дубайға барып, Франция барып квартира сатып алмайды. Өз жағдайын Қазақстанда өзгертеді. Сол ақшаны қайттан Қазақстанға келеді. Ол не үй сатып алады, не көлік сатып алады, не тамақ алады, не киім алады, не ремонт жасайды. Бәрі сол ақша Қазақстанның ішінде қалады. Налар болса көбісін жаңа басқа жерге алып кетіп, неге дейсіз, олар қорқып жүр ғой, ертең оны тартып алады деп, сол ұрлаған ақшасын тығып жатыр басқа жерге, басқа елге. Біздің қарапайым халық берген ақшаны, бағалаған ақшаны Қазақстанның ішіне жаратады. Жоқ, оныңызға келсем, иә. Қарапайым халық сыртқа ақшаны апарып шашады деп ойламаймын. Ел ішінде ол елдің әл-ауқатын көтереді, экономика жақсы жұмыс істейді деп кетеді дегенге 100% сенімді. Сіз жаңа жақсы айттыңыз, оны мен шешпеймін. Қаңтар бойынша болса да, Жаңаөзен бойынша болса да ақша төлейтін барлығын зерттейміз, сосын парламент шешеді, парламент барлығын айтады, мен шешпеймін деп жақсы айттыңыз. Бірақ жаңағы ұяшықтарға қосылған 20 мың адамның әрқайсысына 100 мың доллар төлеймін дегенде парламент шешкен жоқ қой, сіз өзіңіз шешіп отырсыз. Бұныңыз
Диктаторлыққа ұқсамай ма? Мен о жағын былай ойлаймын. Жоқ, диктатура ұқсамайды. Мысалы, біз яшық ашқан адамдарға 100 мың доллар төлейім десек, енді 500 мың адам жинап, соның бәріне ұйымдастырған осы 20 мың адам болады. Біздің қазақтар айтып жатыр, бізге лидер керек деп, бір лидер Маңғыстауды жау керек, үлкен так 1 километр лидер болу керек шығар. Алматыны жау керек, бір лидер. Бір лидер болу керек. Дауысы әр жерге 1000 километрде естілуі болу керек. Сонда лидерді іздеп жатыр. Ондай адам жоқ. Енді біз лидер дегенде 20 мың лидер осындай ұяшықтан ұйымдастырамыз. Әр қалада, 21 қалада сондай лидер табылады. Біз оларды бізге жинап жатырмыз. Сол. Енді ертең мысалы мына билік құлатты деп санайық. Оны кім құлатты? Халық. Халық қалай құлатты? Біздің программа бойынша біз айтып жатырмыз. Яшықты құрсаңыз 100 мың. Полиция халықпен бірге болғанда 20 мың. Әр қайсыңыз жаңа яшық болмаса да сол митингке шыққансың, жаңа 10 мың доллар деп солай айтып жатырмыз ғой. Олар бізді қолдады десек, мынау билік құлайды. Енді сіз айтып жатырсыз. Сіз халықтан сұраған жоқсыз деп айтып жатырсыз. Парламент. Жоқ, мұны парламент шешкен жоқ, мұны өзіңіз шешіп отырсыз. Сұрап. Жаңа алдында жоқ, мен емес, халық. Мен өзім жаңа митингке шықпаймын ғой. 500 мың шыққанда халық шығады. Халық шығады. Парламент дегенде не, ол не? Ол депутаттар артында кім бар? Халық. Қазіргі парламент. Ол парламент емес. Сонымен парламент болмағанда қалай шешеміз? Халық көшеге шығып, мына билік құлатқанда біз былай санауымыз керек. Халық шешті. Халық қолдады. Халық оған келісті. Әр қайсымызға мына митингке шыққан адамдарға 100 мың, мысалы, кім ішейкі құрған, кім өзі бір адам болып шыққанда 10 мың доллар төлейді дегенде кім шешті? Халық. Неге? Халық дейміз, халық мына билікті жиналып, мына билікті құлатты. Солай ойлау керек. Солай санау керек. Мен мұқтар емес. Мұқтар болғанда мен өзім бәрін билікті құлатамаймын ғой. 500 мың адам шыққанда халық қолдады, халық сондай шешім шығарды деп солай санау керек. Содан кейін, жарты жылдан кейін, алдымен оның арасында уақытша үкімет болады ғой. Уақытша үкімет дегенде ол кім? Уақытша үкімет дегенде да халық өз арасында шығарған, көтерген адамдар. Бірақ тек қана жарты жылға. Жарты жылдан кейін парламенттің сайлауы болғанда, содан кейін халық айтады. Енді легитимный парламент, заңды парламент бар. Біздің жаңа халықтың депутаттары бар. Енді олар шешіп шығарады. Кім премьер-министр болады, кім министр болады деп. Сонда заңды, уақытша емес, уақытша үкімет емес. Заңды үкімет болады. Заң бойынша, конституция бойынша. Оның арасында жарты жыл солай бола береді. Я, бола береді. Жақсы. Ал енді, Мұхтар Қабылұлы, осы кеше бар, бүгін күні бойы мен сіздің арналарыңызды аралап шығып, инстаграмыңызды аралап шығып іздедім, бірақ өзім таппадым. Егер бар болатын болса, сосын сілтемесін жіберерсіз. Ұзын құлақ айтады, Мұхтар Әбіләзов осы наурыздың 19-ында елге келемін. Мына парламенттік сайлаудың нәтижесін біз бәрібір мойындамаймыз. Елге келемін де төңкеріс жасаймын деп айтты дейді. Айттыңыз ба ондай сөз? Жоқ, мен ондай сөзді айтқан жоқпын да. Оның арасында декабрьдің айында, қанша 23-де декабрьде біз екеуміз тікелей эфирге шықтық қой, оны мен түсіндіргем. Мен қазір Қазақстанға келсем, мені түрмеге жауып қояды. Былай аз болғанда түрмеге жауып қояды. Өзіңіз білесіз, өмір жаңағы пожизненно дейді ғой маған, пожизненно берген, 20 жыл берген. Содан кейін мені жауып қояды. Содан кейін мына жерден рұқсат алу керек Франциядан кетуге. Қазір мен жаңа не рұқсат алуға болады, барып мен Қазақстанға барам десем. Содан кейін мен қайда барам? Аналар біліп қояды да, мен самолетпен келгенде тұтқынға алады, иә, солай болады. Күтіп алады. Сонымен гүлдің орнына кісен ұстап қолдарына.
күтіп алады. Содан кейін мен жаңа Ресей жақтан да Франция тікелей барамайын. Ресейде мен жаңа Путин самолетін ұстап алады, түсіреді, түрмеге отырып қояды. Ол да түсінікті. Енді қалай істейміз? Уақытша үкімет дегенде жаңа ячейка активистер, содан кейін әр қаланың жаңа уақытша әкім болады. Оның орынбасары да қасында біраз адамдар болады. Астанада солай болады. Енді мына билік құлаған дегенде мен мына жерге барып айтам, Қазақстанда билік құлады. Енді маған самолет беріңдер деп. Сондай сұрақпен келем. Менше олар маған самолет те береді, жібереді. Содан кейін Қазақстанға барам. Тек қана бір жол бар. Бір жол болғанда басқа жолын тауып, жаңа Ресейден өтпей, былай айналып Қазақстанға келу керек. Ол да біраз жұмыс. Жақсы, енді жаңа блогерлерді мен білем. Блогерлер шығарып жатыр ғой. Мен суретім қойып, ертең Мұхтар Әблязов келеді деп, сондай видео шығарып жатыр. Мен осылай шындық айтып жатырмын. Жанашырлар ма? Айтқан, ешқашанда айтқан жоқпын. Білмеймін олар кім екенін, шығарып жатыр ғой реклама. Енді Мұхтар Қабылұлы, мында пропаганда күні-түні айтып шулап жазып жатыр. Мұхтар Әбіләзіпті француздар қуып шығады екен, депортация жасаған жатыр дейді. Сіз өткенде бір видеоңызды көрдім, жаңағы керек ақшаның бір 40 мың долларға жуығы жиналды, қалғаны жиналмай жатыр, әлі алсамын француздар бермейді деп. Қазір қал жағдайыңыз қалай? Депортация мүмкін ба? Жоғалды құтылуыңыз мүмкін ба? Менде әлі қолымда бір апелляциясы бар. Апелляция 8 февраль айында толық жаңа өзімді қорғанатын қағаздарын жазуым керек. Әлі біраз уақыт бар. Содан кейін сотқа бергенде сот сол қашан сот болатын датасын айтады. Ол не апрель, не май айында солай болатын шығар. Қазір белгісіз солай болып жатыр. Енді маған 500 мың доллар керек. Бір жылдан көп болдым, жаңа адвокаттармен ақша болмай, төлемай жүрдім. Сонымен жаңа халыққа сондай пост жазып, үндеу жасадым. Көмек келіп жатыр. Қазір 41 мың доллар ма сонда келді. Енді сот болатын кезде апрель айында соны жинаймын деп ойлаймын. Халыққа осындай күндегін пост жазып, маған жазып, халық не 1 мың, не 500 теңге, 5 мың теңге, 50 мың теңге сондай ақшаларды жіберіп жатыр. Бірақ Каспи жағынан проблема болып жатыр. Басқа жолында іздеп жатырмыз. Жаңа криптовалюта дейді, PayPal, сонан кейін басқа жолын іздеп жатыр, соны ақырындап жіберіп жатыр. Енді ашық жол болғанда, блокада жасамағанда, менше осы екі аптаның арасында мен сол ақшаны жинайды едім. Бұл көріп тұрмын. Қолдаушылар адамдар көп. Мен қолдайтын адамдар көп. Жазып жатыр, өкініп жатыр. Не Каспи арқылы біз сізге жібермейміз деп маған личкаға жіберіп жатыр. Соған бәріне рахметімді айтамын. Үлкен алғысымды айтамын. Енді осы жерде жағдай сондай, қазір енді депортация болады деген айтуға болмайды. Депортация қазіргі депортация болады деп айта алмаймын. Енді солай болса екен деп ойлаймын. Алайда Қасым Жомарт Тоқаев француздарға атом электр станциясын салдырамын, сендер Әбіләзіпті берсеңдер деген төңіректі айтты деп ұзын құлақ шулап жатыр. Енді қадірменді ағайын, осы жерде мен сіздерге еске сала кетейін. Осының алдында Мұхтар Қабылұлы көміз бір сұхбат өткізгенбіз, онда бірінші пікірге мен қалдырғам. Мұхтар Әбіләзіпке қалай қаражат аударуға болатын жолдары бар, өйткені бұл кісіге ақша аударудың өзі үлкен проблема. Мемлекет барынша қолынан келгенше істеп жатыр, ана 500 теңгеден 1000 теңгеден ел аударып қоймас екен деп. Нұсқаулығы бар, ол нұсқаулықты көшіріп алып, орыс тілінде жазылған екен, қазақшасын көрген жоқпын. Егер болып жататын болса қазақшасын, болмаса осы орысша жазылғанын Мұхтар Әбіләзіптің парағынан көшіріп алып, тағы да бірінші пікірге қалдырып қоям. Қолдасаңыздар, өздеріңіз білесіздер. Қолдамасаңыздар, тағы өздеріңіз білесіздер. Мен өзім Мұхтар Әбіләзіпті 100% қолдаймын деп айта алмаймын, бірақ
мына бийликке каршы чыккан азаматтардын Айтпай ак баардыгына мен коюңуз өтө Думан, үмүт артам. айтпесе сизде кайтадан айтпай ак Сүйрөй коюңуз берсин. дейм. Айтпесе сизде кайтадан чакырат, сиз журналист. Сүйрөй берсин, сүйрөй берсин. Жаксы. Алардын сүйрөгөндөн мен коркпайм. Энди мына жерде сиздин улутуңузга катышты сураган экен, шыны керек көбүнесе сизди Уйгур дейт, биресе өзбек дейт, тагы башка айтып жатат. Мен өзүм билем, эстүүмчө сиздин акеңиз өзүңүз Шымкенттин туумасысыз, акеңиз Кожа казак. Шешеңиз Аргын, ийе? Ия. Казактын баласысыз. Жок, шешем Кыпшак. Шешеңиз Кыпшак. Кыпшак. Энди казактын баласы. Ия, ия. Кожа энди жүзгө кошулмайт деп тагы да чыга келүү мүмкүн. Ия. Арабтың, арабтан тарайды деген төңіректе. Енді біз қазақ сондаймыз енді, қайтамыз енді Мұхтар аға. Енді Мұхтар Қабылұлы, соңғы бір сұрақ қояйын. Мынау алдағы парламенттік сайлауға өзіңіз білесіз, біз 6 қаңтар деген дербес блок құрып, Әлнұр Ілиясов, Арайлым Назар, Динара Егеубаева және мен алсамыз деп жатырмыз. Көбісі балақтан тістеп аяқтан тартып жатыр. Мыналар билікпен келісіп алыпты. Динара Егеубаева, Дариға Назарбаеваның подружкасы екен, Думан Мұхаметкәрім Нұрсұлтан Назарбаевтың адамы екен. Тағысы тағы сондай төңіректі. Тағы да біраз азаматтар шығамыз деп жатыр, оларға да біреу шықпа деп аяқтан тартып жатыр, біреу шық деп кеудеден итеріп жатыр. Не істейміз енді? Сіз қалай ойлайсыз? Егер де сіз осы ел ішінде болатын болсаңыз, мен, не істейтін едіңіз? Мен былай ойлаймын. Мен былай ойлаймын. Тек қана тәуелсіз осы кандидат депутатқа шыққан адамдарды қолдау керек. Әр учаскеде сондай төбелес болу керек. Содан кейін налада әшкерлеу керек. Әшкерлеу дегенде өздеріңіз білесіз, мұғалімдерді қолдап жалған бюллетенді тастайды. Солдан телефонға түсіріп, қолдан ұстап, сотқа беріп. Содан кейін бейбітшілік митингке шығып сонда жұмыс жасау керек. Кешірім өтінемін, сөзіңізді бөліп бөлмейін. Өзіңіз төбелес дегенде мына әсіресе билік сіздің фанаттарыңыз дұрыс түсінбей қалуы мүмкін. Мұхтар Әбілезов төбелеске жұдырықтасуға шақырып жатқан жоқ, күреске шақырып жатыр. Жаңғы сайлау учаскесіне келіп өзің таңдаған кандидатқа дауыс бер және өз дауысың үшін алыс деп айтып жатыр. Дұрыс па? Иә, дұрыс айтасыз. Күрес. Күрес дейік. Тек қана заң бойынша бейбітшілік шеруге шығып, заң бойынша сотқа беріп, заң бойынша протестке шығып, содан кейін сондай жұмыс әрекет жасағанда өзгеріс болады деп санаймын мен. Енді сіздің болжамыңыз, жорамаңыз. Тек қана тәуелсіз депутаттарды қолдау керек. Енді өзіңіздің Кешіңіз болжамыңызды, жорамалыңызды айтып берсеңіз, осы 19-нда сайлау қалай өтеді? Билік өткізе ме еріксіз тәуелсіздерді? Әлде бәрімізді апарып түрмеге тыға ма? Енді тәуелсіз кандидаттарды меніңше бәрібір өткізбейді. Мен білімше, осы билікмен жақсы білемін ғой. Өткізсе бір-екі адамды өткізсе ол қызық болады. Ешкімді өткізбейтін шығар, бірақ биліктің басы жұмыс жасамайды. Өзіңіз көріп тұрсыз, бір жерге тік тұрып қалады да, ешкімге келіспейді, тыңдамайды, керең дейміз ғой мына билік. Сонымен ол тезірек өзін жерге тығады. Сондай жұмыс жасаса. Солай жасаса 19 мартта бізге ол жақсы. Неге дейсіз, 19 мартта билік солай жасаса, бәрібір тәуелсіз депутаттар болғанда, мысалы Алматыда басқа қалаларда табылады. 10 шақты адам табылады. Кім халық соларды қолдайтын адамдар табылады. Содан кейін халық шығады ғой, айтады ғой, не болды? Біз бәріміз мына адамды қолдадық. Сендер болсаңдар айтасыңдар, ол жеңіп қалды деп. Кәні бюллетендеріңді шығарыңдар. Қараңдар мына телефондар, мыналар жалған бюллетенді тастағандар. Заң бойынша ол дұрыс емес деп. Сондай айқай шу 5-6 жерде шыққанда көресіз кешегідей
не жаңа өзенде болғандай жағдай болады. Газ үйлі деп шықты ғой. Налар енді халық ертен шығады. Жалған бейлік, өтірік бейлік. Кетсін деп шығады, шал кет деп шығады. 19 Mart'ta солай жасса, олардың жаңа сол күні на бейлік құлайды. Олай болмаса, оның арғарай бәрі құлайды. Ол жағында біз жұмыс жасаймыз. Сонымен мен сізді дұрыс сонымен на күрес жасау керек, күресу керек. Сонымен мен сізді дұрыс түсіндім ба? Мұхтар Қабылұлы екі түрлі болжам жасап отыр. Біріншісі, билік демократияға бет бұрып тәуелсіз кандидаттарды кіргізсе, онда парламенттің ішінде күрес жүреді. Таза сайлау өткізсе олар. Егер олар таза сайлау өткізбесе, онда Наурыздың 19-ы күні жаңағы Мұхтар Әбіләзовтің өзі бастаған немесе биліктің мынау шектен шыққан онсыз да шыдамай сірке су көтермей жүрген қазақтар онсыз да көшеге шығады да билікті бәрібір төңкеріп тастайды дейді. Бұл 19-ы Наурызға Мұхтар Әбіләзовтің екі түрлі болжамы. Солай ма? Сондай жағдай мүмкін. Меніңше. Жақсы, Мұхтар Қабылұлы, көп рахмет сізге. Енді осы жерден бүгінгі эфирімізді тәмамдау керек шығар. Келесіде тағы да сұхбат жүргіземіз деп ойлаймын. Мен айтпақшы, мен сізге алғысымды айтқым келеді. Сіздің алдыңызда талай саясаткерлермен сұхбат жүргіздім. Артынан тағы да бір жүргізейік дегенде жақсы думан келістік дейді де, содан кейін алуақ бір жоқ болып кеткен. Сіз өткенде уәде бердіңіз, бүгін келдіңіз. Оныңызға рахмет. Бір сағат сұхбаттасамыз деп келісіп едік екеуміз. Міне, 1,5 сағаттан асып кетті. Өткенде 2,5 сағат сөйлескенбіз. 1,5 сағат болды ма? Жақсы, енді өзіңіз ойыңызды түйіндеп бір екі ауыз сөзіңізді айтып берсеңіз қалың көрерменге. Менше мен айтқан сөзімді бәрін толық айттым. 1,5 сағат сөйлестік. Енді осы қайтадан айтқанда бір сөзді қайтадан қайталап айтайын. 19 мартта тәуелсіз кандидаттарды қолдау керек. Содан кейін бақылаушылар болу керек. На избирательный участке барып, на кім мұғалімдер бюллетендерді тыққанда олардың қолдарынан ұстап видеоға түсіріп сонда жұмыс жасау керек. Бәріміз жиналып сонда жұмыс жасағанда ертең олар қорқып жүреді. Содан кейін ол біз жаңа тренировка дейміз. Халық солай сондай мәселемен біріккенде ертең парламенттік республикада бізге бәріміз бірігіп жасаймыз. Бәріміз бірге ертең талаға шығамыз. Бірге мына билікті құлатамыз. Сон тренировка деп сон санауға болады. 19 мартта. Енді тек қана тәуелсіз депутаттарды қолдау керек. Тек қана оларды. Басқаларға қолдамаңдар. Жақсы. Мұхтар Қабылұлы, көп рахмет. Енді Алла қаласа осы Наурыздың 19-ына дейін сізбен тағы бір сұхбат жүргізсек екен. Енді ол жерде сіздің жаңағы банктегі мәселеңіз бар, сосын саясаттағы Франциядан мына жаққа жер аудара ма, жоқ па деген төңіректі тағы да бір әңгімелесіп көрсек. Алла қаласа келесі апта ма, одан кейінгі апта ма. Ал енді сіздерден қадірменді ағайын, айыпқа бермеңіздер, кешірім өтінем. Бүгін интернет өте нашар. Бүгін ғана емес, жалпы біздің елде солай. Мусин Пусиндердің Тоқаевтан бір емшегіне салпыншақ аламын ба деп жүгіріп жүріп істеген әрекеттері осы. Дегенмен барымен базар. Ал егер де мен осы тікелей эфирді артынан тексеріп көрем, дұрыс болмаса, арасында үзік-үзік дауыстарымыз жоғалып кетіп жататын болса, мен күні бұрын қамдандым, осы эфирді жазып алдым, жазып алған түзетілген нұсқасын қайтадан жүктеймін. Оның сілтемесін екеуінің де бір-біріне бірінші пікірге қалдырып қоям. Сондықтан асықпай қарап шықсаңыздар болады. Көп рахмет, Мұхтар Қабылұлы. Сау болыңыз. Рахмет сізге, Думан. Арғашында бірге болайық. Кеші жарық, ешкісі арғағай.